Аспанға қараймын, жолдызды санаймын. Бір, екі, үш, төрт, неткен көп жолдыздар. Сәлем-сәлем, достар, қалдарың қалай? Абылай күндіз неге жылды санап жатыр деп ойлап қалдыңдар ма? Үйткені негізі жылдыздар күндізде, түндеде біз білетіндей бір орында тұрады екен, достар. Тек күннің жерге жақын болуынан оны оларды біз күндіз анық көре алмаймыз. Я, достар, мен сендерден бүгін аспан, ай, жұлдыз, күн туралы мақалдар мен жымбақтар сұрайтын боламын. Егер де сендер соған дайын болсаңдар, тездетіп телефон тұтқасын алып, бізге хабарласыңдар. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72, достар. Тездетіп бізге хабарласыңдар, мен сендердің қоңырауларында асыға күтудемін. Достар, осы сендер білесіндер ме? Астрологтардың айту бойынша аспанда 200 миллиард жұлдыз бар екен, достар. Ойландаш неткен көп, е? Ал біз оларды көзімізге көретіні не бәрі 6000 жұлдыз ғана жап-жарық, күсап-сары болып тұратын күнде ол жұлдыз болып саналады екен, достар. Естеріңе сақтап жүріңдер. Күннің сыртқы қабатының температурасы 1 миллион градус ыстық екен, достар. Ойландаш қандай ыстық, е? Ал дәл қазір бізге келген досымыз қандай жұлдыздарды біледі екен, оны барлығымыз бірге сұрап көрейік. Қанекей, барлығымыз бірге қарсы алайық. Келе ғой. Сәлем. Ой, жарайсың. Келе ғой қасыма. Есімің кім? Танысай қайта ғой. Ералы. Ералы, біздің достарымызға қарап барлығымыз айта бер, е? Жасың нешеде, Ералы? 7-де. Жасы 7-де. Ералы, сен қандай жұлдыздарды білесің? Шолпан. Шолпан, тағы да. Жеті қарақшы. Жеті қарақшы. Егіздер. Егіздер. Тағы да. Үлкен аю, кіші аю, шоқ жұлдыздар бар, е? Жарай, сен бұларды есіңе сақтап жүр, жарай ма? Достарың айтып беруіңе болады. Ералы, маған сенің қолында қызық болып тұр, оны бізге көрсете қойшы. Бұл не екенін айта қойшы. Бұл балапан тераласына әкелген сіздерге сыйлық. Жарайсың, достарым, қарандар. Ералыдан балапан телеарнасына алып келген сыйлығы бар екен. Бұл суретті сен неге бейнеледің? Мынау ненің суреті? Достарым айтып бере қойшы. Бәйтеректің. Бәйтеректің. Астана, яғни Астана қаласын салдың, е? Иә. Жарайсың. Бұл сенің бұл суретінде біз қуана-қуана суреттер бөлмесіне іліп қоюға уәде беремін, жарай ма? Жарайсың, рахмет саған, көп-көп, үлкен-үлкен рахмет. Ал, Ералы, сурет салудан басқа қандай өнерің бар сен? Қандай өнерің бар, Ералы? Достарымызға қарап айта ғой. Тақпақ айтамыз ба, әлде өлең ба? Тақпақ айтам. Тақпақ айтады біздің Ерасыл. Олай болса, достарымызға қарап, барлығына айтып бере қойшы. Тентек болсам ашынып, жақсы істесем асырып. Ялма, айта бер, я. Маған сақтап жүреді, тәттілерін жасырып. Менің білуімше, бұл тақпақты әжең арналған сияқты, я? Жарайсың. Ендеше, Ералы, саған көп рахмет. Олай болса, уақыты созбай, ойнымызды бастайық, я? Қай сандықты таңдайсың, Ерасыл? Ералы? Көк сандықты, олай болса жайғаса қой. Жайғаса қой, жарайсың. Біздің Ералы көк сандықты таңдады. Олай сандықты ашайын. Ия. Дайынсың ба, Ералы? Олай болса ең бірінші мақалымызды мұқият тыңдай қой. Жауын менен жер көгерер. Бата менен ел көгерер. Бата менен ел көгерер. Жауын менен жер көгерер. Бата менен ел көгерер. Жарайсың, Ералы. Әзірге сенің қоржыңда бір ұпай. Әрі қарай кеттік. Екінші жұмбағымызға дайынсың ба? Тыңдай ғой. Таңмен көзін ашады, әлемге нұрын шашады. Күн. Жарайсың, бәрекелді. Біздің Ералы ойланбастан жылдам жауап бере салдың. Сен бұл жұмбақты қайдан жаттадың? Мектептен. Мектептен, жарайсың.
Ең соңғы кезеңіміз. Егер де сен осыны жаңылпашты, мен артына жаңылмай қайталасаң, сен біздің бағдарламаның алғашқы жеңімпаз атанасың бүгіндікке. Дайынсың ба? Олай болса саған сәттілік. Тыңдай ғой. Төбеде тұр төрт бөрік, төрт бөрік те көк бөрік. Төбеде тұр төрт бөрік, төрт бөрік те. Жарайсың, Ералы, мен саған тағы да бір рет қайталайын. Мұқият тыңдай ғой, жарай ма? Төбеде тұр төрт бөрік, төрт бөрік те көк бөрік. Төбеде тұр төрт бөрік, төрт бөрік те көк бөрік. Бәрекелді, жарайсың, Ералы, келе ғой менің қасыма. Сен біздің бағдарламамыздың алғашқы жеңімпаз атанның, менен саған сыйлық, мен сені шын жүректен құттықтаймын. Сен дәл осы бағдарламаны пайдалана отырып, өздеріңнің достарыңа, ата-жеңе, ата-анаңа сәлем жолдасаң болады. Достарымызға қарай ғой. Ялма. Сыныптастарыңа сәлем жолдасаң болады. Сынып жетекшіңе. Ата, апа, сәлем. Ералының ата апасы Ералыдан және де ақ сандық, көк сандық бағдарламасынан сіздерге дұғай-дұғай сәлем. Ералы, саған көп-көп рахмет, жеңісіңмен тағы да құттықтаймыз. Сен бізге алдағы уақытта міндетті де келіп тұр, жарай ма? Жарайсың, ал ендеше бара ғой. Ал достар, байланыс номерін тағы да қайталап өтемін. Сендер бізге тезірек хабарласып, Ералы сияқты жеңімпаз атаныңдар. Біздің байланыс номеріміз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Ал дәл қазір бізге хабарласып үлгерген досымыз бар екен. Қоңырауын қабылдайық. Сәлем! Сәлем! Қалың қалай? Жақсы. Есімің кім? Айсұлу. Әсем Нұр? Айсұлу. Айсұлу. Жарайсың, Айсұлу, сен теледидардың дауысын кішкене төмендетіп, бізбен телефон тұтқасы арқылы сөйлесші. Аха. Жарай ма, кішкене қаттырақ сөйле, менің достарым сені естімей жатыр. Айсұлу, сенің атың сондай әдемі екен. Біз бүгін жұлдыздар, ай, күн туралы әңгімелеудеміз, е? Сен қандай аспан әлемінің ғаламшарды, жұлдыздарды білесің? Меркурий, Юпитер. Меркурий, иә, сосын? Орысша айтсам болады ма, Земля. Жер, жарайсың? Жер, иә. Күн сәулесі бар. Күн сәулесі, жарайды, Айсұлу. Саған көп-көп рахмет. Ал ендеше ойынымызды бастайық, иә? Ойының шарты саған түсінікті ғой? Иә. А, олай болса, қай сандықты таңдаймыз? Ақ. Ақ сандық біздің Айсұлу. Ақ сандықты таңдады. Айсұлу, сен көп мақал жұмбақтар білесің ба? Орташа. Олай болса, ең бірінші мақалымызды мұқият тыңдай ғой. Достыққа берік бол, жалғастыра ғой. Айсұлу, саған ойлануға уақыт берілді. Достыққа берік бол, әрі қарай қалай жалғасы болу мүмкін. Біз сені тыңдап тұрмыз, Айсұлу, сенің жауабың бар ма? Жоқ. Мен үшке дейін санайым, ойлана ғой. Бір, екі, үш. Соны мен сенің соңғы әрі нақты жауабың, Айсұлу? Өкінішке орай жоқ. Өкінішке орай жоқ екені. Мойындаудың өзде үлкен ерлігі, Айсұлу. Рахмет саған, Айсұлу. Алдағы уақытта сен бізге міндетті түрде хабарлас, жарай ма? Ал мақалдың дұрыс жауабын мен айтамын, сен жаттап ал, жарай ма? Достыққа берік бол, досыңа серік бол. Ал Айсұлу, біз сенімен қоштасамыз. Достар, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің байланыс номеріміз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Достар, біз бүгін аспан әлемі туралы айтудамыз, иә? Ежелде ата-бабамыз сол жұлдыздарға қарап, ауа райын болжап, батыс шығысты ажырата білген. Темір қазық жұлдызының қай маңда орналасқан білсеңдер, бағыты ажырату оп-оңай екен, достар. Өйткені темір қазық солтүстікті меңзеп тұрады екен, достар. Ата-әжелеріңнен осы жеті қарақшы туралы аңыз әңгімелерді тыңдаған боларсыңдар, иә? Анықтап қарасаңдар, жеті қарақшы сабы бар ожауға ұқсайды, достар.
Ал бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір біздің студиямызға келген досымыз бар. Соны барлығымыз бірге қарсы алайық. Келе ғой. Сәлем. Сәлем. Қалың қалай? Келе ғой. Есімің кім? Танысайық. Сымбат Шырай. Есімің неткен әдемі? Есіміңді кім қойды? Әжем мен әкем қойды. Әжең мен әкең қойды. Жасың нешеде, Сымбат Шырай? 8-де. Жасың 8-де екен, иә? Сымбат Шырай, бүгін сен біле білсең, біз аспан әлемі туралы әңгімелеудеміз, иә? Сен қандай жұлдыздарды білесің? 7 қарақшы. 7 қарақшы, иә. Тағы да. Темір қазық, иә? Иә. Шолпан, көп деген жұлдыздар бар, иә? Жарайды, Сымбат Шырай. Сенің бізге қандай өнерді айлап келдің? Мен сурет салуды ұнатамын. Біздің Сымбат Шырай сурет салуды ұнатады екен, достар. Қандай тақырыпта сурет салғанды ұнатасың? Көз туралы. Көз туралы. Жапырақтар, ағаштар көп салат шығарсың, иә? Иә. Сен осы тақпақ білесің бе, Сымбат Шырай? Иә. Айтып бере қойшы. Жаз айында жүрдік жайнап, күңілдіміз жатқымбыз. Сайрандаған күліп ойнап, келді міне алтын күз. Сенің тақпағың да суретің де барлығы күз мезгіліне арналған екен, е? Жарайсың, саған үлкен рахмет. О, жайғаса ғой олай болса? Жайғаса ғой. Жарайсың, сен ойыңызға дайынсың ба? Иә. Олай болса, қай сандықты таңдайсың, Сымбат Шырай? Ақ сандықты. Жарайсың. Дайынсың ба? Иә. Олай болса, саған сәттілік, Сымбат Шырай. Оқусыз білім жоқ. Білімсіз күнің жоқ. Білімсіз күнің жоқ. Жарайсың. Оқусыз білім жоқ. Білімсіз күнің жоқ. Жарайсың. Сенің қоржыңда әзірге бір ұпай. Саған ары қарай олай болса жалғастырайық. Екінші біздің кезеңіміз жұмбақтар. Мен жұмбақ жасырамын, сен жауабын тауып жібер, ме? Тыңдай ғой. Кезекті бір жануар үстінде екі тауы бар. Оның дұрыс жауабы? Түйе. Қалай? Түйе. Түйе. Жарайсың. Далада жүретін, ыстыққа апталап шыдайтын ол бізде түйе болатын. Жарайсың. Сенің қоржында сонымен екі ұпай, біздің ең соңғы кезеңіміз жаңылпаштар. Олай болса, мұқият тыңдай ғой. Мақым бөлеме жақын, ақын өлеңге жақын. Тағы да бір рет қайталайым, Сымбат Шырай, тыңдай ғой. Менің артымнан сосын жаңылмай қайталап бер. Мақым бөлеме жақын, ақын өлеңге жақын. Мақым білімге жақын, ақын өлеңге жақын. Жарайсың, Сымбат Шырай, келе ғой. Біздің бағдарламамыздың тағы да бір жеңімпазы атандың. Сені жеңісіңмен құттықтаймыз. Дәл қазір кімге сәлем жолдаймыз, Сымбат Шырай? Әжеме және анама. Әжеңе және де анаңа. Байна қол бұлғап қой. Сенің сәлеміңді қабыл алды деп ойлаймыз. Сымбат Шырай, сені тағы да жеңісіңмен құттықтаймыз. Алдағы уақытта бізге келіп тұр, бізге хабарласып тұр, жарай ма? Біздің бағдарламамызды туралы достарыңа міндетті түрде айтып бар, жарай ма? Ал саған рахмет, бара ғой, үлкен рахмет саған, Сымбат Шырай. Достар, бағдарламамызды жалғастырамыз. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Дәл қазір бізге хабарласып үлгерген досымыз бар екен. Қоңырауын қабылдайық. Кім екен бізге хабарласқан? Сәлем! Сәлем! Қалың қалай? Жақсы. Есімің кім? Жақсы. Жақсы екен, жарайды. Есімің кім? Мерей. Мерей. Неткен керемет ат. Мерей, қай өңірден хабарласып отырсың? Астана қаласынан. Мерей, біз аспан әлемі туралы әңгімелеудеміз, иә? Сен білетін жұлдыздарын туралы айтып берші. Шолпан. Шолпан. Жеті
Жеті қарақшы. Жеті қарақшы, иә, сосын. Үркер, иә. Сүмбіле жұлдызы бар, иә. Жарайт, Мерей, мен сені көп қинамайын, уақыты да көп созбайық. Біздің ойнымыздың шарты түсінікті қой, иә, саған, Мерей? Иә. Олай болса, сенің таңдауың. Ақ сандық па, әлде көк сандық па? Көк сандық. Көк сандық. Олай болса, біздің Мерей көк сандықты таңдады. Дайынсың ба, Мерей? Иә. Yeah. Олай болса, ең бірінші мақалымызды тыңдай ғой. Сабыр түбі. Сабыр түбі. Мерей, ойланайық. Осыны жалғастыруың қажет. Сары алтын, жарайсың, сабыр түбі, сары алтын, Мерей, сені бірінші кезеңнен жағылмай өткеніңмен құттықтаймын, сенің қоржыңда бір ұпай. Біздің келесі кезеңіміз жұмбақтар. Дайынсың ба жұмбақ шешуге? Иә. Yeah. Олай болса, тыңдай ғой, саған сәттілік, Мерей. Аяғы бар, басы бар, арқасында тасы бар. Ойлана ғой, өте оңай жұмбақ. Таспақа. Жауабыңды қайталашы. Таспақа. Таспақа, жарайсың, Мерей. Сен біздің екінші кезеңнен де жаңылмай өттің. Біздің ең соңғы кезеңіміз жаңылпаш. Жаңылпашты мен айтамын, артынан жаңылмай мүдірмей қайталап беруің керексің. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Ал саған сәттілік. Бар, май шайқа, байқа, жай шайқа. Мерей, тағы да бір мәрте қайталаймын, мұқият тыңдай ғой. Бар, май шайқа, байқа, жай шайқа. Мерей, сені тыңдап тұрмыз. Май, май, бай шайқа. Бар, бар, май шайқа, байқа, жай шайқа. Ал, айтшы, Мерей. Жай шайқа. Мерей, жай шайқа. Иә, енді осыны кішкене тездетіп, тағы да бір мәрте қайталап айтшы. Май, май, байқа. Мерей, сенің жаңылпаш, сен жаңылпашты дұрыс айтпадың. Мен сенің жауабыңды қабылдай алмаймын. Мен сенімен қоштасамын. Көңілкеңді түсірме, алдағы уақытта сен бізге хабарлас. Бұның дұрыс нұсқасын тағы да бір рет қайталап өтейін. Мұқият тыңдай ғой. Бар, май шайқа, байқа, жай шайқа. Мерей, жаттап алып, осыны достарыңа айтып берсең болады. Жақсы, Мерей, сау бола ғой. Достар, біз бүгін аспан әлемі туралы айтудамыз, иә? Сендер мына мәліметтерді естеріңе сақтап жүріңдер. Ғаламдағы ең үлкен жұлдыз Сириус деп аталады екен, достар. Ал ең кішкентайы нейтрондық жұлдыздар болып саналады екен. Мінекей, дәл қазір бізге хабарласқан досымызды көп күттірмей, қоңырауын қабылдайық. Сәлем, досым. Сәлем. Сәлем. Бізге хабарласқан кім екен? А, Өркен. Нұртілек? Өркен. Өркен. Қай өңірден хабарласып тұрсың, Өркен? Шығыс Қазақстан облысы. Шығыс Қазақстан облысы, жарайсың. Жасың нешеде, Өркен? 11-де. 11-де, бәрекелді. Уақыты көп сұзбай ойынымызды бастайық, е, Өркен? Иә. Қай сандықты таңдайсың? Көк. Көк сандық, біздің Өркен көк сандықты таңдады. Олай болса, Өркен ең бірінші кезеңге дайын бола ғой, саған сәттілік. Қыстың қамын? Қайттан қайталан шықпын. Қыстың қамын? Жалғастыра ғой. Білмейді. Біздің Өркен білмейді екен, е? Жарайды, бұл көңіл күйіңді түсірме, мен саған толық нұсқасын айтайын, жаттап ал. Қыстың қамын жазды ойла деген бар. Осыны міндетті түрде жаттап жүр. Өркен, бізге алдағы уақытта міндетті түрде хабарласып тұр, жарай ма? Сау бола ғой. Мінекей, достар, бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Біздің бүгінгі жеңімпаздарымыз Ералы мен Шымбат Шырайды шын жүрекпен жеңісімен құттықтаймыз. Ал, достар, дүйсенбі жұма күндері таңғы сағат 10:30-да Балапан телеарнасын қосуды ұмытпаңдар, жарай ма? Ал, достар, сау болыңдар!